15 ақпан ауған соғысының аяқталған күніне орай солтүстік қазақстандық жауынгер интернационалистер қайырымдылық акциясын өткізді. Оны десантшылар одағы өңірлік қоғамдық бірлестігінің өкілдері ұйымдастырды. 2015 жылы құрылған қоғамдық бірлестікке 200-ге жуық адам мүшелік етеді. Олардың барлығы әуе десанттық әскерлер қатарында әскери борышын өтегендер. Ауған соғысының аяқталған күніне орай жауынгер интернационалистер жас спортшыларды бір қуантты. Допты хоккеймен айналысып жүрген жастарға спорттық форма сыйлады. 2021 жылдың күзінен бастап жаттығып жүрген балаларға бұл тосын сый болды. Собрали средства и приобрели форму для детей. Қаражат жинап форма сатып алдық. 41 форма. Балаларға жаттығу жасау үшін ыңғайлы. Біз балалар үйлеріне көмек қажет ұйымдарға барып тұрамыз. Десантшылармен бірге өз қаражатымыз есебінен жетім балалар мен спортшыларға қажетті заттарды сатып аламыз. Жалпы біз осындай іс-шараларға жиі қатысып тұрамыз.